Neliktən birik problemaları payda buladı? Birik auruların vaxtlı qalay tanuğa buladı? İdi birikti tazartuğa bolama? Jene birik problemalarımen küresude qanday adistir timdirek? Osu suraqtarga javab alğınız gelse, arnana osturmağızlar. Rolikti sonuna deyin körsenizdir, birikti tazartuğun idegi karapayım adistir turalı toluk biletin bolasızlar. Bizdin ağzamızdağı birektin rölü qanday? Birek zər şıxaru funksiyasını orındaytın, kandı tazartatın jıp bolıp keletin orgın. Birek ağzada ömürlük mağızdı köptegen funksiyalarda orındaydı. Olar toksindirmen kaldıqtardı şıxaru, kısımdı kalpqa keltiru, kandağı elementlerdi baqılau. Dəl osu orgın kününe bir neşe 100 litr kandı üzdüksüz aydap otıradı. Onu barlıq basqa orgındarmen tinderge taza türde jetkizedi. Küşті жүктемелерді бастан өткергенде бүйрек істен шығуы мүмкін. Аурулар әр түрлі себептерге байланысты пайда болады. Кейбір жағдайларда бүйректің бітелуі нәтижесінде пайда болатын ақаулар болуы мүмкін. Яғни токсиндердің шөгінділері немесе тіпті құмның пайда болуы. Сондай-ақ бүйрек гормондардың түзілуіне және дәрумендердің сіңуіне де әсер етеді. Және бүйректің арқасында Д дәрумені мен кальций ағзаға жақсы сіңеді. Бүйрек істен шыққан кезде қалқанша бездерінің жұмысы бұзылады, ал олар сүйек тініндегі кальцийді алмастырады. Бүйрек функциясының бұзылуына байланысты толық алмастыру бұзылады, нәтижесінде сүйектер сыңғыш болып келеді. Тағы бір ерекшелігі, бүйрек аурулары кезінде сұйықтықтың ағзадан шығарылуы күрт баяулайды. Нәтижесінде қандағы тұздардың деңгейі жоғарылайды және оның ағзадан толық шығарылуы бұзылады. Жоғарыда айтылғандардың барлығы жүрек пен қан тамырларына, сондай-ақ асқазан ішек жолдарына жүктемені арттырады. Біздің жұптасқан орган осылайша адамның барлық өмірлік жүйелеріне үлкен әсерін тигізеді. Бүйректегі проблемалар неліктен пайда болады? Бұл органның басқалардан айырмашылығы түрлі аурулардан зардап шеккенде ешқандай белгі бермеуі мүмкін. Яғни ол ауырмауы мүмкін. Сондықтан адам ұзақ уақыт бойы проблеманы байқамай келеді. Ал айқын белгілер пайда болған кезде тым кеш болуы да мүмкін. Бүйрек проблемаларының пайда болуына ықпал ететін көптеген себептер бар. Қатты гипотермия, температураның күрт ауысуы, бұл бүйректің қабынуына келеді. Ет өнімдерін көп мөлшерде жеу қандағы зәр қышқылының концентрациясының жоғарылауына келеді. Ал бұл бүйректе орналасуы мүмкін. Кез келген зиянды алкогольдік сусындарды шамадан тыс тұтыну, кейбір дәрі-дәрмектерді теріс пайдалану салдарынан бөлшектері сүзгіден өтпей бүйрек тіндерінде түсіп, сонда жиналуы мүмкін. Салмақты күрт жоғалту арқылы сүзгіштік функциясын төмендетеді. Үздіксіз шаршау, дұрыс демалудың болмауы қорғаныс механизмі жұмысының төмендеуіне әкеледі. Бүйректе қабынудың даму ықтималдығын жоғарылатады. Қатар жүретін онкологиялық аурулар. Үнемі шамадан тыс толы болатын қуық. Асқазан ішек жолдарының бұзылуы, іш қату, тұрақты жұқпалы аурулар, әсіресе тамақ ауру, тыныс алу және ішек инфекциялары қандағы токсиндердің жоғарылауына және тепе-теңдіктің бұзылуына келеді. Бұл бүйрекке үлкен жүктеме береді. Сондай-ақ физикалық белсенділікті шектеу қан ағымының баяулауына келеді. Ал бұл бүйректің бітелуіне жақсы жағдай жасайды. Алғашқы белгілер. Шатастыру аурудың дамуының басынан басталады. Белгілеріне байланысты адам аздап тона бастайды. Және белгілі бір ыңғайсыздықты сезінеді. Жалпы алғанда суық тиюге ұқсайды. Әдетте біз мұны елемейміз. Алайда дәл осы кезеңде ауруды қолға алу өте оңай. Аяқтар мен бүйректер өзара тығыз байланысты болғандықтан ыстық су алып, оларды қыздыру ұсынылады. Егер сіз осы кезде жылы көрпемен оранып, ыстық шай ішсеңіз, өте жақсы нәтиже берер сөзсіз. Соңында аяқтарыңызға горчичник салып қыздырып, содан кейін жылы төсекке жата қалу керек. Бүйрек аурулары кезіндегі басты белгілер. Зәр шығарудың қиындауы, немесе керісінше, еріксіз ұстамауы. Зәр шығарған кездегі жағымсыз сезімдер. Беттің, аяқтың ісуі. Циститтің пайда болуы. Зәр шығаруға жиі ұмтылу, әсіресе түнде. Тәбеттің түсініксіз жоғалуы. Зәрдегі қан ағымының пайда болуы. Температура мен қысымның жоғарылауы. Бұл белгілерді аяқтайтын терінің құрғауы.
бөртпелер және қышу, бүйректің токсиндерді шығаруы төмендегенде, олар тері арқылы шығарыла бастайды. Осылайша қышу мен жағымсыз сезімдері пайда болады. Ауруды қалай анықтауға болады? Егер ауырсынудан басқа ешқандай көріністер болмаса, органның жұмысындағы ауытқулардың қандай болатындығын білсеңіз, анықтау қиындық тудырмайды. Мысалы, өткір және сыздап ауырсыну, белдің төменгі жағындағы ауырсыну сезімдері. Сондықтан аурудың деңгейін анықтау және дұрыс емдеуді тағайындау үшін нефрологпен кеңескен жөн. Емдеу әдістері міндетті түрде трансплантациялау мен тіпті алып тастауды талап етпейді. Егер ұқсас белгілер пайда болса, онда зәрді сүзу процесі бұзылған болуы мүмкін, немесе тұз шөгінділері, тастар немесе құм пайда болған білдіреді. Бүйрек ауруларының соның ішінде тас пайда болуын алдын алу үшін бүйректі үнемі тазалап отыру керек. Ал сіздерде осындай белгілер болды ма? Және қандай әдістер қолдандыңыздар? Комментарийде жаза кетіңіздер. Бейнені жалғастырмас бұрын мен сіздерден қазақ контентін дамытуға үлес қосып арнаға жазылуыңызды сұрағым келеді. Роликті достарыңызбен, жақындарыңызбен бөлісіп, лайк баса кетіңіздер. Әрқарай біз сіздермен үйде бүйректі тазартудың керемет кеңестерімен бөлісетін боламыз. Пайдалы кеңестер. Біріншісі – таза су. Бүйректі тазартудың белсенді түрі таза суды тұтыну. Су бүйректі босату процесінің ең маңызды элементі. Жинақталған токсиндерді сүзу үшін күніне шамамен 8 стакан су ішу керек. Ал терлеу немесе спортпен шұғылдану күшейген жағдайда одан да көп ішу қажет болады. Жақсы нәтиженің көрсеткіші өткір иісі жоқ, таза, ақшыл сары іздер шығуы. Екіншісі – жүгіру. Физикалық белсенділіктің жоғарылауымен таңертеңгі және кешкі жүгірулермен оның барысында бүйректегі қан ағымы жоғарылайды. Бұл бүйректің жұмысын ынталандырады. Үшіншісі – қарбыз. Қарбыз детокстың күшті құралы болғандықтан, сіз қарбыз диетасын қолдана аласыз. Күніне бірнеше сағат бойы тек қарбыз жеңіз. Артынша босаңсытатын ванна қабылдаңыз. Алғашқы зәр шығару қажеттілігі туындағанға дейін осындай ыстық ваннада отырған жөн. Бүйрек бір айдан кейін токсиндермен, шлактардан толығымен босатылады. Бұндай процедураларды 2 күнде бір реттен жасап отырған дұрыс. Төртіншісі – жидектермен тазарту. Мұндай жидектердің ішінде мүкжидек, яғни клюква, бүйректі тазартуға да қатысады. Мүкжидек құрамында хинин бар. Ол бауырдағы бір қатар метаболикалық өзгерістерден кейін гиппур қышқылына айналады. Бұл қышқыл бүйректе мочевина мен зәр қышқылының артық жиналуын жояды. Күнделікті тазарту үшін бір кесе жидек жеткілікті. Бесіншісі – шөптердің бүйрек жиынтығы. Алтын таяқша, қалақай жапырақтары, қайың және аю жидектері сияқты тиімді шөптерден емдік бүйрек шайын жинап көріңіз. Мұндай шайды күніне 2 рет 15 күн тамақтанғаннан кейін ішуге болады. Алтыншы – итмұрын. Итмұрын бүйректен токсиндермен шлактарды кетіруге жақсы көмектеседі. Ол үшін 5 ас қасық итмұрын ұнтақтау керек. Оларды 400 мл қайнаған суға құйыңыз және түнге қалдырыңыз. Таңертен аш қарынға 1 стакан ішу керек. Процедураны ұйықтар алдында қайталаңыз. Осылайша бүйрек қайнатпамен шамамен 15 күн жуылады. Жетіншісі – ақжелкен және лимон. Ақжелкен бұл зәр айдағы шөнім. Сол себепті бүйректен бактерияларды жақсы жуып шаяды. Сондықтан бұл әмбебап дәмдеуішті піспеген және кептірілген түрінде жиі қолданыңыз. Сондай ақ шырын сыққышқа қоспаны да жасай аласыз. Ақжелкен шөбінің шоғырын мен 2 лимонды ұнтақтаңыз. Дәміне қарай бал қосу керек. Аш қарынға 1 ас қасықтан ішіп отырыңыз. Шамамен 1 ай көлемінде. Ал қоспаны тоңазытқышта сақтау керек. 8-ші – бақпақ гүлі. Бақпақ гүлі денеден артық суды кетіруге көмектеседі. Бүйректі тазарту үшін сіз 1 стакан суға бақпақ гүлінің 10-15 тамшы тұнбасын құйып, күніне 3 рет ерітінді қабылдауға болады. Курсты тоқтамастан 6 ай бойы жүргізуге болады. 9-ші – бөрі қарақат. Бұл бүйректегі кішкентай тастарды жууға көмектесетін ескі әрі белгілі өнім. Кейбір науқастарда бөрі қарақат тұмбалары
бүйрек талмасымен күресуге және уретраның диаметрінен кіші тастарды шығаруға көмектеседі. Бір стакан суда ерітілген 10-15 тамшы тұмбалары бірнеше апта бойы күніне 3 рет қабылданады. Соңында 10-шы ғажайып өнім асқабақ. Бүйрекке арналған асқабақты мүмкіндігінше жиі жеу керек. Асқабақ тастың пайда болуына ықпал ететін денеден қажетсіз тұздарды шығаруға көмектеседі. Асқабақтың жұмсақ бөлігі жақсы зәр айдағыш болып табылады. Сондықтан ісінумен бүйрек аурулары кезінде жақсы көмектеседі. 2 килограмм асқабақты теркадан өткізіңіз. 1 килограмм бал қосыңыз. Күн сайын араластыра отырып 10 күнге қалдырыңыз. Дайын шырын сүзгіш арқылы сығылады. Тамақтанудан жарты сағат бұрын күніне 3 рет 50 миллилитр қабылданады. Жаңа сығылған асқабақ шырыны да пайдаланады. Зәр шығару жүйесіне тастардың пайда болуын алдын алу үшін 3 айда 1 рет асқабақ шырынымен емделудің 3 апталық курсы жүргізіледі. Сақтық шаралары. Алкогольмен газдалған суды, аса тұздалған тағамдарды, қияр мен маринадтарды, ет пен ішімдіктерді, боршақ дақылдары мен саңырауқұлақтарды диетаңыздан мүлдем алып тастаңыз. Дәрі-дәрмектерді қолдануда да сақ болыңыз. Тек дәрігердің нұсқауы бойынша ғана. Құрметті көрермендер, осымен бүгінгі шығарылым аяқталды. Роликті соңына дейін көргендерге, сондай-ақ арнаға тіркелгендерге ерекше алғыс білдіреміз. Бұл бейнені достарыңызбен және жақындарыңызбен бөлісе жүріңіздер. Әр қашан ең пайдалы нәрселерден хабардар болу үшін арнамыздан алыстамаңыздар. Ардақты қазақ халқым, бәріміз бір болып қазақ арнасын дамытуға сүбелі үлес қоса кетейік. Сізбен бірге болған денсаулыққа пайдалы арнасы. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.